Ал Италияның орталығында толассыз жаңбырдың соңы алапат тасқынға ұласты. Аймақта өзендер арнасынан тасып, ондаған қаланы, жүздеген ауылды топан жайлаған. Мыңдаған адам үйлерін тастап, уақытша пана іздеуге мәжбүр. Ал Римде, Венецияда, Флоренцияда жолдар жабылып, көлік қатынасы айтарлықтай тежеліп отыр. Вальтерада жаңбыр тоқтамай құйынғандықтан таудан лаймен тас көшіп, қаланың тарихи орталығына зақым келтірілген. Ал елдің теріскейінде қар көшкіні жүріп, көліктер жолда қалды. Сонымен қатар солтүстік аудандарда электр сымдары үзіліп, көптеген елді мекен жарықсыз отыр.